Ассаламу алейкум, ардақты ағай. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Облысымызда газет журналдардың көп данамен таралмауына дүңгішектердің жоқтығы себеп. Аймақ басшысы Ерлан Қошановтың қатысуымен өткен жиында басылымда ақпарат құралдарын таралу мәселесімен қатар көпшіліктің газет журналдарға деген сұраныстары да сөз болды. Биыл ұлттық қауіпсіздік комитетіне 25 жыл толып отыр. Көпшіліктің көзіне көріне бермей, іс тындыратын арнайы қызмет өкілдері мерейтойларын достық үйінде атап өтті. Бүгін шаһарымызда Экспо 2017 көрмесінің еріктілер арасында жарыс ұйымдастырылды. Сайыстың шарты бойынша қатысушылар қазақтың салт-дәстүрі мен тарихынан білімдерін сынаған болатын. Облысымызда газет журналдардың көп данамен таралмауына дүңгішектердің жоқтығы себеп. Аймақ басшысы Ерлан Қошановтың қатысуымен өткен отырысқа жиналған мерзімді баспасөз жетекшілері осындай мәлімдеме жасады. Жиында басылымда ақпарат құралдарының таралу мәселесімен қатар көпшіліктің газет журналдарға деген сұранысы да сөз болды. Еске сала кетсек, осыдан бірнеше жыл бұрын қаламыздағы барлық газет дүңгішектері алынып тасталған болатын. Қазіргі таңда қаламызда баспасөз басылымдарын жүзеге асыру өзекті мәселе болып тұр. Мамандардың айтуынша, аталмыш баспасөз беттерінің дұрыс таралуына дүңгіршектердің жетіспеушілігі себеп дейді. Бүгінгі күні облыс бойынша тек 40-қа жоқ баспасөз павильондары орнатылған. У нас определены. Бүгінде 38 мерзімді басылым дүңгіршегі мен 72 халыққа қажетті тауарлар сататын павильондар ашу жоспарланып отыр. Сондай-ақ олар қала ішіндегі аудандарға орналасады. Мәселе Майқұдық және қала орталығында 2010-2011 жылдар болған бұрынғы дүңгіршектерді қайта жаңғыртуды көздеп отырмыз. Ерлан Қошанов алқалық еткен жиналысқа облыстық және қалалық басылымдардың редакторлары қатысты. Олардың айтуынша, газет журналдардың сатылым жүйесінің төмендеп кеткеніне ғаламтордың жедел дамуы емес, ақпараттың дұрыс берілмеуі дейді. Сондай-ақ мерзімді басылымдардың келесі саны шыққанша қарағандылықтар өзіне қажетті ақпаратты түрлі ғаламтор порталдардан оқи алады. Продукция постоянно должна быть свежей. Аталмыш басылымдар жақсы сатылымға түсу үшін ондағы ақпарат күнделікті жаңарып отыру қажет. Және де біздер журналистер жазғанда бір тақырыпты қайталап жаза береміз. Болмаса сол тақырыпқа ұқсас дүниелер жазамыз. Бір нәрсені айналып жүреміз. Болды. Өзге газет журналдарда жарияланған мақалалармен салыстырмаймыз. Қорытынды жасамаймыз. Содан оқырмандар саны да азаяды. Шындығына келгенде кейбір мерзімді басылымда жарияланған материалдар өте қызықсыз, тартымсыз. Сонымен қатар кәсіпкерлер мерзімді басылымдар дүңгіршегінің жұмысын арттыру үшін тек газет журналдарда ғана емес, қосымша халықтың қажетіне жарайтын тауарларды да сатылымға қою керек. Себебі бұл дүңгіршектер тек басылымдарда ғана сататын болса, ол өз жұмысын ақтамайды. Сондай-ақ баспасөзді алдағы уақытта түрлі супермаркеттер мен сауда орталығында да сатуды жүзеге асыру керектігін тілге тиек етті. Алайда бүгінгі көтерілген мәселе әлі де толық талқыланып, жақын күндері нақты шешім шықпақ. Жиын соңында аймақ басшысы Ерлан Қошанов арнайы мамандарға өзге де тапсырмалар беріп, олардың дер кезінде орындалуын талап етті. Бүгінгі жиналыста айтылғандардың барлығын ескеріңіздер. Әсіресе халыққа қажетті тауарларды сатылымға қою керек деген ұсыныс жасалды. Соны жақсылап қарап, қорытындылаңыздар. Осы ұсынысты өз басым қолдаймын. Және де дүңгіршектердің дизайнын жақсылап ойластырыңыздар. Бұл архитекторларға тапсырма. Арзан халыққа қолайлы қылып жасаңыздар. Басқа қалалармен салыстырып, ортақ тиімді шешімге келіңіздер. Ерлан Қошанов бүгінгі аталған мәселенің оң шешімін шығуын қадап айтты. Оған қоса мерзімді басылымдар дүңгіршегі міндетті түрде автобус аялдамаларына орнатылу керектігін ескертті. Анар Қанатқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл ұлттық қауіпсіздік комитетіне 25 жыл толып отыр. Олар тәулігіне 24 сағат жауынгерлік қызметте. Барлық қазақстандықтардың тыныштығы мен мемлекетіміздің қауіпсіздігін кірпі қақпай күзетеді. Көпшіліктің көзіне көріне бермей, іс тындыратын арнайы қызмет өкілдері мерейтойларын достық үйінде атап өтті. Салтанатты шараға облыс әкімі Ерлан Қошанов қатысып, қауіпсіздік саласының үздік қызметкерлері мен ардагерлерін марапаттады. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері 25 жылдық мерейтойды атап өту үшін достық үйіне жиналды. Көп ұлтты еліміздегі татулық пен тұрақтылықты сақтап, елдің тыныштығын қамтамасыз етуде елеулі еңбек сіңіріп жатқан осы мекеменің мамандары. Қауіпсіздікті қамтамасыз етушілер ел алдына шығып атақ абыройы еленіп жатпаса да, бейбіт күнде ерлік істерімен батыр деген атаққа лайықтылары аз емес. Ауыр міндетті арқалаған азаматтар Қазақстандағы бейбітшілік үшін жауынгерлік қызмет етуде.
13 маусым қауіпсіздік органдарының құрылған күні кәсіби мерекеге орай ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Кәрім Мәсімов құттықтау хат жолдады. Бүгін күні облыстық әкімдік пен ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментін және басқа да мемлекеттік құзырлы мекемелердің өзара ынтымақтастықта жұмыс жасауының арқасында аймағымызда тұрақты жағдай сақталып келеді. Осыны атап өткен облыс әкімі Ерлан Қошанов қауіпсіздік қызметінің ардагерлері мен үздік мамандарының құрмет грамоталарымен марапаттады. Осы 25 жылда сіздер ел тыныштығының, ұлт қауіпсіздігінің кепілін айналдыңыздар. Бұл ұлттық қауіпсіздік комитетінің символикасынан айқын байқалып тұр. Жаңа экрандағы символиканы көрдік. Сол еске түсіріп көрсек, символикада алтын сары түсті қалқан бар және шаңырақ бейнеленген. Бұл ел шаңырағы біздің шаңырақтың қорғаны сіздер екенін көрсетеді. Ал айшықталған жеті жұлдыз тыныштықтың, шекараның, беріктігінің белгісі. Сондай ақ бұл күні әріптестерін департамент басшысы Кендебай Адамбеков те құттықтады. Қызметкерлерге отбасылық бақыт, денсаулық пен қайрат тілеген генерал-майор аталмыш саланың қиындығы мен жауапкершілігі зор екендігіне тоқталды. Бүгінгі күні елбасымыздың қолдауымен отанымыз үшін отқа түсуге әрқашан дайын қызметкерлеріміздің қажырлы қызметінің арқасында ұлттық қауіпсіздік комитеті заманауи және жоғары кәсіби білікті арнаулы қызмет дәрежесіне ие болды. Тәуелсіз еліміздің аса маңызды құндылықтары болып табылатын ішкі саяси тұрақтылық, ұлтаралық және конфессиялық келісімнің орнатылуы комитеттің тікелей қатысуымен қамтамасыз етілгені баршаға мәлім. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің Қарағанды облысы бойынша департаментінде арнаулы қызметтің есіктерін еселей түсуде. Департамент басшысы күштік құрылым мен тәртіп сақтау саласының қызметкерлерін мерейтойлық медальдармен марапаттады. Сондай ақ төсбелгі мен аумақтық органның басшылары да марапатталды. Қауіпсіздік қызметкерлерін мерекемен құттықтауға мәжіліс парламентінің депутаты, олимпиада чемпионы Серік Сәпиев те келді. Сіздерді мәжіліс парламентінің атынан Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті құрылғанына 25 жылдық мерейтоймен шын жүректен құттықтаймын. Ширек ғасыр ішінде сіздерде жүктелген міндет мақсаттарды абыроймен атқарып, жауапкершілікпен орындалғанына барша куә. Ұлттық қауіпсіздік комитеті оның ішінде Қарағанды облысы бойынша департаментінің ел игілігіне қосқан үлесі ауқымды зор. Ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерлерінің мақтан ететін жетістіктері жетерлік, тек бәрі бірдей бейбіт күндегі батырлардың ерлік істерін біле бермейді. Марапаттау рәсімінен кейін мереке иелерінің құрметіне орай концерттік бағдарлама ұсынылды. Қарағандылық шығармашылық ұжымдармен қатар бұл күні сахна төрінде еліміздің танымал жұлдыздары Досымжан Танатаров пен Маржан Арапбаева да өнер көрсетті. Алмас Мұсабеков, Жасылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін шаһарымызда Экспо 2017 көрмесінің еріктілері арасында жарыс ұйымдастырылды. Сайыстың шарты бойынша қатысушылар Қазақтың салт-дәстүрі мен тарихынан білімдерін сынаған болатын. Республика деңгейінде ұйымдастырылып отырған додаға 5 команда қатысты. Алия Мухамеджанова, Қарағанды қаласының тұрғыны, бүгінде халықаралық Экспо 2017 көрмесінде 2 айдан астам ерікті болып қызмет атқаруда. Сөзінше бойжеткен Экспо алаңында болып жатқан әрбір шараға қатысып, келген қонақтарға көмек көрсетумен айналысқан. Ал аталмыш жарысқа Алия Сарыққа командасын құрамында қатысуда. Үш тілді бірдей меңгерген ол бәйгеге сақадай сай дайын екендігін айтады. Менің жұмысым өзімнің осы экспоға қосып жатқан үлесімді сезгендіктен қатты қиын болған жоқ мен үшін. Бұл экспоға байқауында жаңағы қатысқанымыз ол осы Қарағанды ресурстық центрінің арқасында бізді осылайына қатыстырып Қарағанды облысына атына шығарған адамдар осы ресурстық центрді жұмыс атқарады. Республика бойынша Ұлы дала қуат атты сайысына 10 адамнан құралған 5 команда қатысты. Алты аймақтан келген қатысушылар жарысқа алдын ала іріктелген болатын. Байқаудың шарты бойынша еріктілер 5 кезең бойынша сынға түсті. Атап өтсек, өзін өзі таныстыру, кез келген салт-дәстүрге театрландырылған қойылым қою. Сондай ақ Экспо 2017 көрмесіне қатысты жобаларды ұсыну болатын. Бұл байқауға еліміздің алты аймағынан Астана Экспо 2017 көрмесінде
волонтерлікке таңдаудан іріктеуден өткен волонтерлер қатысып, өздерінің туған өлкесінің тарихын, көрікті жерлерін, халқымыздың салт-дәстүрін, мемлекетіміздің тарихын жақсы білетіндіктерін көрсетті. Ұлы дала қуаты сайысының мақсаты жастарды қазақтың салт-дәстүрлері, тарихы және Экспо 2017 көрмесі жайлы білімдерін дамыту дейді ұйымдастырушылар. Жарыстың қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер бағалы сыйлықтар және мадақтама қағаздармен марапатталды. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жүз жаңа есім қатарына енуге әбден лайық жерлестеріміз көп. Солардың бірі полиция майоры, Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің жедел қызмет атқаратын арнайы жасақтың инспекторы Ертай Садықбеков. 2007 жылдан бері ішкі істер саласында қызмет атқарып, қарулы топтарды құрықтауға атсалысқан. 2015 жылы жұмыс барысында қауіпті қылмыскерлерді қолға түсірген үшін президенттің өзі ерлігі үшін медалін табыстаған. Ертай Төлеутайұлы 2012 жылдан бері жедел қимылдайтын арнайы жасақта қызмет атқарады. Тәжірибелі маманның айтуынша, арнайы жасақ сарбаздары түрлі қауіпті жағдайда қылмыскерлерді ұстап, тұрғындарды және әріптестерін де қорғауы қажет. Садықбеков президенттің рухани жаңғыру мақаласындағы 100 жаңа есім бағдарламасы бойынша Қарағанды облысынан енген азаматтың бірі. 2014 жылы Олимп букмекерлік кеңсесінде қауіпті қылмыскерлерді қолға түсірген үшін елбасының өзі төсбелгімен марапаттаған. Букмекерская контора деген бар, недегі қор жолдың бойында. Сонда жаңағы енді маска мен қарақшылар қолдарында тамаша тапаншалары бар дегендей тапаншаны қолданып, енді аяғына қарай келсек, жаңағылардың бәрі ұсталды. Арнайы жасақтың рота командирі Бейсенбай Төребековтің пікірінше, аймағымызда 150 арнайы жасақ сарбазы бар. Ал жас мамандар 5-6 айдың ішінде дайын сарбаз болып шығады. Олар құжаттармен жұмыс істей білуі керек және практикалық теориялық тұрғыда өз кәсібін шебер меңгеру қажет. Жастарды тәрбиелеуде Ертайдың кәсібилігі мен адамгершілігі де көп көмектеседі. Сондай-ақ Садықбеков командирлердің тапсырмасында жоғары деңгейде бұлжытпай орындайды екен. Ертайға біз кез келген тапсырманы болсын, мынау қағаз жұмыстары болсын, теория болсын, практика болсын, және де басқа да жұмыстар болсын, біз өте қатты сеніп тапсырамыз. Тапсырған жаңағы сенімімізді бұл ақтайды әрқашанда. Аға инспектор бізде қызмет атқаруда өте білікті, жақсы қызметкер. Өңірдегі арнайы жасақта тәжірибелі мамандар, жоғары шенді білікті басшылар жетерлік. Шұғыл туындайтын жағдайға сарбаздар психологиялық, физикалық, моральдық тұрғыда тәрбиеленеді. Үнемі оқу-жаттығу жүргізіледі. Сондықтан қандай шараға да арнайы жасақ дайын тұрады. Аталмыш жасақ қызметкерлерінің істері негізінен құпия жүргізілетіндіктен, ол азаматтар өз мүмкіндіктерін тек шұғыл жағдайда ғана көрсетуі тиіс. Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ақ пен қараны айырып, тек әділдікті айтатын, қарағылды қақ жарып, шындықты көре білетін судья болу мәртебелі мамандық. Осынау кәсіпті 27 жылдай серік етіп жүрген бүгінгі күннің батыры Орал Омаров. Бүгінде 60 алқымдап қалған Орал Нұрғалиұлы кез келген жанды терен ойымен, білімділігімен таңғалдырады. Судьяның өмір жолы мен қызметте жеткен жетістіктерін тілшіміз Анар Қанатқызы айтып берсін. Орал Нұрғалиұлы 1961 жылы Қарағанды облысы Қарқаралы ауданында көп балалы отбасында дүниеге келген. Мектепті үздік бітірген Орал Омаров бірден заң факультетіне оқуға түседі. 1983 жылы заңгер мамандығын қызыл дипломмен тәмамдап, алғашқы еңбек жолын облыстық адвокаттар алқасының мүшесі болып бастайды. Содан соң Еңдібұлақ, Қарқаралы аудандары мен Саран қаласында заңгер мамандығы бойынша кеңесші, адвокат және сот төрағасы болып қызметтер атқарған. Саран қалалық сотының төрағасы болып 5 жыл істедім. 2002 жылы осы нөмір 3 октябрь ауданы сотының төрағасы болып жұмыс істеп келемін. Жалпы судьялық стажым 27 жыл. Судья халыққа қызмет ететін адам. Ол адамның тағдырының төрешісі. Кешегі тілмен айтсақ, бүгінгі билердің жалғасы. Шешендік пен ділмарлық өнерді жіті игерген, білікті, білімді, ары таза болу керек. Ол әділ болғанда ғана адам тағдырына адал үкім шығарып, жәбірленуші азаматқа арашашы бола алады. Ал мінсіз судья болу үшін қажырлы еңбек, адалдық пен әділдік қасиеті жоғары болу тиіс, дейді Орал Нұрғалиұлы. Судьялық жұмыс қолға алмас қылышты жалаңаш ұстап тұрумен тең нәрсе. Қолыңыз тайып кететін болса, қолды алмас қылыс кесіп кетеді, өзіңіз білесіз ғой. Адам тағдыры әділеттілік деген, заңдылық деген өмірде ең басты қағиданың бірі ғой. Сондықтан да ойлаймын, соттың жұмысы осындай мағынада. Судья болу үшін әділеттілік,
тазалық, адамгершілік басты қасиет. 27 жылдан астам уақыт ішінде ақ пен қараны айырып, адал еңбегі жоғары бағаланып, 2011 жылы Қазақстан судьялар одағының 3 би құрмет белгісімен және Қазақстан Республикасы жоғары сот төрағасының құрмет грамотасымен марапатталған. Көрпеңе қарай көсілдейді, әркім шамасы келесі. Қазір бір бәсекелестік. Тек әділдікті айтып, шындықты көре білетін судья Орал Нұрғалиұлы бүгінде Октябрь аудандық нөмір 3-ші сотын басқарып отыр. Азаматтық және қылмыстық істердің ақ-қарасын анықтауда әділдікті ту етіп өз ортасында еңбегімен құрметке бөленіп жүрген Орал Нұрғалиұлы ұжымда беделді, өз ісіне жауапкершілікпен қарайтын жан. Оқысында өте беделді, өз жұмысын білетін адам, хороший организатор, спайлы. Тек қыз жақсы сот шешімдерін уақытында қарайды, істерін уақытында қарап, уақытында бітіреді. Қазіргі біздің енді талап сол ғой, уақытында қарап, уақытында бәрін қазір енді электронды вид дейміз, енді сол бәрін базаға салып, жан жақ тараптарға уақытында үкім болсын, қаулы болсын, бәрін шешім болсын, уақытында тараптарға беру керек. Сол жағынан ол кісі бәрін қадағалайды. Бүгінде жары Венера Омарова мен бірге 34 жыл бір шаңырақ астында тату-тәтті өмір сүруде. Үш баласынан 4 немере сүйіп, аталық, әжелік қуанышқа бөленіп отыр. Айта кету керек, ұлы Әлібек пен үлкен қызы Айжан әке жолын қуып заңгер болуды ұйғарыпты. Ал кенжесі Алуа болса, анасы сияқты медицина саласын таңдаған. Ұлым босай қалса, семьям қасында болған, немерелерім қасында болған та ұнатамын. Немерелермен ойнап, жаңағы ертек айтып, шамам келгенше сөйтіп жатамыз. Ал енді одан да қолым босаған кезде әдеби кітаптарды оқуға тырысамын. Әдеби кітаптар. Жас кезімнен өз әдеби кітаптарға жақын болдым. Әлі де сол арманым бар сондай. Сосын енді жастау кезімде спортпен айналыстым. Сот әділдік орнататын жүйе. Судья жазалаушы емес. Сотқа жүгінген әрбір жан одан араша іздейді, ізгілік іздейді. Судьяның бейнесінен зиялылық іздейді. Сондықтан сот мәртебесін түсірмейтін, жұртшылық үшін таным мен тәлім берер Орал Омаров сынды жандардың ісі игі ұрпаққа өнеге болар сөзсіз. Анар Қанатқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазіргі таңда қарағандылықтар арасында омыртқа ауруларына шалдығу фактілері жиілеп кеткен. Атап айтса, гипертония, остеохондроз, артрит, инсульт және басын сырқырап ауырғана барлығы бірінші мойын омыртқасының орнынан қозғалып кетуінен туындайтын көрінеді. Мойын омыртқасының алғашқысы медицина тілінде атлант деп аталады. Дәл осындай атаудағы сау омыртқа орталығы науқастарды аталмыш дерттен ота жасамай-ақ емдеудің тәсілдерін біледі. Адамдардың 98%-ында бірінші мойын омыртқасының жылжып кетуіне желке сүйегінің тікелей әсері бар. Мұны 4 ғасыр бұрын еуропалық ғалымдар дәлдеп берген көрінеді. Осының салдарынан тұрғындар жылдар бойы ауырсынулар мен жайсыздықты сезініп келеді. Кей кезде тіпті ішкі ағзалардың жұмысы бұзыла бастайды. Дерттің ең басты белгісі бастың қатты ауруы. Себебі мойын омыртқасы орнынан жылжып кеткенде сол жерде орналасқан қан тамырлары қысылып қалып, миға қан жүрмей қалады. Были сильные головные боли, болела шея, болели плечи. У меня, кроме всего прочего, еще и полиартрит 80-го года. На ногах я ходил прямо на прямых. У меня были очень сильные проблемы с позвоночником. Очень сильные были головные боли, мигрени. Мне очень тяжело было лежать, стоять. Практически не было никакого настроения, была утомленность. У меня были частые кровотечения, головные боли и головокружение. Я не могла до конца повернуть голову направо. И у меня часто болела спина, поясница, шея, были головные боли. Не могла лечь, долго не могла ложиться спать, там лежала по полчаса, прежде чем уснуть. О, Господи, у меня и шейные, и тазобедренных суставов, остеохондроз, и все, и гниение рук, и вообще шеи, плечи болели, все болят, и все вот таким образом это самое. Я пришла с очень сильной головной болью, очень частой. А также я вообще не могла поворачивать голову, у меня была проблема именно в левую сторону, я вообще не могла ни наклонять, ни поворачивать. Вот это вот две основные проблемы мои были.
Атлант омыртқа бағанасының жылжып кетуіне көптен көп себептің бірі ол әйел адамның босану кезінде баланың алатын жарақаты. Және кесіртілігі де өте қатты әсер етеді. Бүгінде әрбір қарағандылық остеохондроз, көз жанарының нашарлауы, артрит, дисплазия, аяқтың ойып қалуы, мигрен, протрузия және омыртқа жарығы, сондай-ақ сколиоз, инсульт, гипертония сынды аурулармен жиі ауырады. Ал Атлас эффект сау омыртқа орталығында аталмыш дерттерден айығуға арналған арнайы профилактикалық бағдарлама жұмыс жасайды. Арқасында Атлант бірінші мойын омыртқасының қалай және не себепті орнынан жылжып кеткендігін анықтап береді. Тіпті кей жағдайда қауіпсіз әдістеме арқылы омыртқаның қозғалып кетуін бір шама азайтады. Егер де сіз омыртқаңызда қандай да бір өзгеріс барын анықтасаңыз, сонымен қатар басыңыз бен мойныңыз ауырып, мазаңызды қашырса, беліңіз ауырып, дене мүшелеріңіз ұйып, тартылып қалу сияқты неврологиялық ауру түрлерін байқасаңыз, онда бізге еліңіздер. Дертіңізге қарай әртүрлі диагностикалық тексерістер жүргізіп, бойыңыздағы дерттен құтылуға көмектесеміз. Науқас емдеу шаралары біткен соң міндетті түрде бір айдан кейін қайтадан тексерілуге келуі керек. Көбінесе қайталанған тексерістен кейін көп емделушілер анықталған дертінен біршама айығып, жақсы боп қалғандарын айтып жататын көрінеді. Хожу без проблем. Без болей. Головные боли прекратились. Были проблемы, у меня все расплывалось перед глазами. Сейчас я после процедуры у меня эти проблемы полностью ушли, и состояние очень даже замечательное. Головокружение тоже прекратились. И мне сейчас стало намного лучше. У меня не болит головные, у меня нет головной боли. Я очень хорошо сплю. У меня не болит спина, у меня нет никакой усталости. После того, как я сделала эту процедуру, у меня заметно уменьшились кровотечение из носа, и меньше стала болеть голова. Опять же, правая нога стала, они выровнялись, да. Засыпаю быстрее, но хватит 10 минут максимум. Поясница уже не болит. После первого приема, и то я прям как-то встала, и сутки я была как будто как новая копейка. Поворачивать голову сразу стало легче. То есть буквально через минуту, как прошла процедура, Патимат Мурадовна поворачивает мне голову, и она поворачивается. Это было очень так приятно, скажем так. Очень долгое время не могла, а тут вдруг. И головные боли очень уменьшились. Емдом қабылдаймын деушілер мына мекен жай бойынша дертіне дауа іздесе болады. Ербаев көшесі 58-ші үй 4-ші кабинет. Байланыс телефондары 36-50-00 және 8-708-436-50-00. Атлант медицина орталығы енді сенбі, жексенбі күндері де жұмыс істейтін болады. Ардақтағайын апта соны қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалығыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.